Мектеп, мектеп, менің жарқын көңілім. Мектеп, мектеп, шаттыққа толы өмірім. Мектеп, мектеп, әнім болып төгілдің. Мектеп, мектеп, анам болып көріндің. Мектеп, мектеп деген сөзбен өмір жолы қиылыспаған адам кемде-кем. Адамның ең алғашқы баспалдағы ыстық ұя мектеппен өтеді. Мектепті мен білім айдынындағы үлкен кемеге теңдегім келеді. Себебі сол кемеде оқушы 11 жыл уақытын өткізеді. Бұл кемеде небір ғұлама дарындар, тұлғалар, әлемді бас идірген ағаларымыз да, сіз де, біз де өткіздік. Мен Сүлеймен Әлібек Серікбайұлы 2005-2016 жылдар аралығында Көктал ауылындағы Абай атындағы орта мектебінде білім нәрімен сусындандым. Адалдыққа, кішіпейілділікке, мәдениетке үйреткен, болашаққа жолдама берген алтын ұя мектебім кімге де болса да ыстық. Шәкірттері білімді, дарынды. Қаламыздың қақ төрінен орын алған Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектебім жайлы мақтанышпен айтқым келеді. Педагогикалық, теориялық білімімді жетілдіріп, методикалық әдістерімді қолдану арқылы оқушыларымыздың саналы тәрбие, сапалы білім мен қажеттілігін жадымнан шығармай, білікті маман иесі атану басты ұстанымым. Еліміздің болашағы білімді жастардың қолында. Білімді жастарды тәрбиелеуде өзіндік бірегей бағытты таңдаған шоқтығы биік Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектебім менің жүрегімнің таңдауы.